Отан қорғау әрбір азамат үшін биік мәртебе. Сондай-ақ бұл туған елдің болашақ ұрпақтың алдындағы үлкен жауапкершілік. Осылай деген мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев еліміздің қорғаныс және қауіпсіздік саласын күшейту басты міндеттің бірі екенін айтуда. Мәселен, қазір елімізде әскерге күзгі шақыру науқаны жүріп жатыр. Түркістан облысында жалпы Қазақстан бойынша 20 мың жас әскерге шақыртылмақ. Науқан 31 желтоқсанға дейін жалғасады. Ал ел жастары отанын қорғауға қаншалықты дайын? Түркістан облысынан әскери борышын өтеуге қанша азамат аттанып үлгерді? Әскери борышын өткерген жастарға мемлекеттен қандай қолдау бар? Бірге білейік. Қадірменді көрермен тікелей эфирде қиын мәселе бағдарламасы. Хабарымыздың бүгінгі тақырыбына қатысты айтар ойыныз, не қояр сауалыңыз болса, экранда көрсетілген нөмірге қоңырау шалсаңыздар болады. Ал мен сіздерді студиямыздың бүгінгі қонақтарымен таныстырып өтейін. Біздің Түркістан қаласының тұрғыны, әскери борышын өтеп келген өз елінің нағыз патриоты Нұрбақыт Балтабай. Республикалық жас сарбас әскери патриоттық қозғалысының Түркістан облыстық филиалының төрағасы Аружан Шекербек. Және де Түркістан облыстық қорғаныс істері жөніндегі департаменті бастығының орынбасары подполковник Жандос Күлдербаев. Құрметті қонақтар, студиямызға қош келдіңіздер. Енді отан алдындағы борышты өтеу әр ер азаматтың борышы, иә? Парзы болып саналады ғой. Жалпы Жандос Мырза, енді жыл басынан бері Түркістан облысынан барлығы қанша ер азамат әскерге аттанды? Қай әскерде қызмет етіп жатыр осы жайлы? Әңгімемізді бастасақ. Армысыздар, құрметті Түркістан телеарнасының қызметкерлері, осындай өзекті мәселені көтеретін бағдарламаға шақырғандарыңыз үшін Түркістан облысы қорғаныс істері жөніндегі департаменті бастығының атынан және жеке құрамның атынан өзімнің атынан алғысымды білдіремін. Жалпы дәл қазіргі уақытта Түркістан облысында әскерге шақырудың күзгі науқаны жүріп жатыр. Қазақстан Республикасында жоғарғы бас қолбасшымыз, яғни Қазақстан Республикасының президентінің жарлығына сәйкес екі кезеңде әскерге шақыру жүзеге асады. Ол көктемгі және күзгі әскерге шақыру. Көктемгі әскери шақыру науқаны кезінде бізге қойылған меже, бізге қойылған талапты біз толығымен орындадық. Және қазіргі уақытта 42 айынан бері күзгі науқанды жалғастырып жұмыс деп келе жатырмыз. Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздігі шекара қызметі және Қазақстан Республикасының мемлекеттік күзет қызметі бойынша жас өрендерді әскерге аттандырсақ, дәл қазіргі уақытта Қазақстан Республикасының қарулы күштерімен, қарулы күштерінің әскери тектерімен, әскери бөлімдеріне біздің патриот азаматтарымызды ел қорғауға, отан алдындағы борышын өтеуге аттандырып жатқан жайымыз бар. Дәл қазіргі уақытта біздің Түркістан облысына биыл 2024 жылға 5000-ға жоқ әскерді аттандыру болатын болса, оның 2,5 мыңнан жуығын көктемде жіберсек, енді біз 2,5 мыңға жуықты біз осы күзгі әскерге шақыру науқанында жібереміз. Қазір біз қараша айының аяғында Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің әскер тектерін толтырып аяқтап қалдық. Әрі қарай мынау ұлттық ұлан дейміз, ұлттық гвардия әскерлерін толықтыру бойынша жұмыстар атқарамыз. Жалпы Түркістан облысында әскерге бару, әскерге деген ұмтылыс қазіргі жастардың құлшынысы жаман емес. Бұрынғы жылдармен салыстырғанда рейтинг жоғары. Және біз жылда 4000-ға жуық немесе 4000-нан аса нарядты орындайтын болсақ, биыл 5000-нан аса нарядты орындағалы отырмыз. Соның ішінде ұлттық қауіпсіздік комитеті де 50-ге жуық көп, соның арқасында мемлекеттік күзет қызметі дейміз, жаңа ерекше мақсаттағы президенттік басқару нысанындағы мемлекеттік күзет қызметінде жылда 11-12 наряд болатын болса, биыл 30-дан аса нарядты орындадық. Жалпы Түркістан облысында жастардың әскерге бару құлшынысы жақсы деңгейде деп айтсам қателеспеймін. Неке әскерден келген енді ортамызда ер азаматымыз бар, иә, Нұрбақыт. Жалпы енді өз басыңыз қай жерде қызмет етіп келдіңіз әскерде? Қай әскер түрі? Жалпы өзіңіз жайлы айтып өтсеңіз. Мен өзім жайлы таныстыра кетсем,
Балтабай Нурбах Ержанлы. Көктемнің уақытында, сәуірдің 12-сі күні Астана қаласы ерекше мақсаттағы бригадасына әскери бір жылдық өтемін өтеуге, қызмет етуге аттандым. Астана қаласы ерекше мақсаттағы бригадасына 12-сі күні сол жаққа аттанып, сол жаққа призывать етілдім. Және бір жылдық өтемін өтедім. Ояқта неше түрлі өзіңнің жауынгерлік даярлығыңды және өзіңді өзің өзгерте аласың. Және де өзіңді ертең осы қазақ елімізге күн туғанда барлық нәрсенің алдын ала отырып, жауынгерлік даярлықпен және басқа да нәрселермен командирлеріміз бен сержанттарымыздың айтқанын істей отырып, барша үйренетін нәрсемізді толық меңгере алдық. Демек, жалпы әскерге барғанына еш өкінген жоқсың ғой? Жоқ, ешқандай өкініш жоқ. Өзіңе жақсы наоборот, өзіңнің бір жылдық өтемақыңды өтіп келесің, және барлық жауынгерлік даярлықта үйренесің. Ертең қазақ елінің басына күн туғанда ешқандай уайымсыз қорғауға аттанасың. Тамаша, жақсы. Енді Аружан, жалпы енді сіз жас сарбас әскери патриоттық қозғалысының негізгі мақсаты жайлы айтып берсеңіз. Жалпы бұл салада жүргеніңізге қанша уақыт болды? Жалпы республикалық жас сарбас әскери патриоттық қозғалысы осы өңірлеріміздегі әскери патриоттық тәрбиені және жастарымыздың әскерге дейінгі дене даярлығын дайындау мақсатында құрылған қозғалыс. Бұл қозғалыстың ішінде барлық Түркістан облысы республика көлеміндегі білім беретін мекемелердің мектеп оқушылары кіреді. 8 жас пен 18 жас аралығындағы оқушылар осы әскери патриоттық қозғалыстың мүшелігінде болып табылады. Яғни өз әскери қызметін арттыру бойынша осындай әскери патриот клубымыз құрылған. Әр 14 аудан 3 қала бойынша қазіргі таңда 17 әскери патриот клубымыз бар. Биыл кеше ғана 6 жылдықта атап өттік. Осы қозғалыстың құрылғанына 6 жыл болды. Жақсы. Жандос мырза, жалпы енді әскерге шақыру науқаны мен әскерге шақыру комиссиясының жұмысында қазіргі таңда қандай өзгерістер мен жаңашылдықтар бар? Жалпы енді біз әрқандай бағдарламада келіп, әскер туралы айтамыз, жастарды әскерге шақырамыз, әскер өмір мектебі деп жатамыз, әскерге баратын балаларға талаптың қандай екенін айтамыз, және әскерге барған баланың қандай іс-шарадан өтетінін айтып жатамыз. Яғни сіздердің бағдарламаларыңызға келген сайын біз әскер туралы, әскердің жаңашылдықтары туралы жеткізіп жатамыз. Бүгінгі бағдарламада Назым Қайратқызы өзіңіз кереметтей жастарды шақырған екенсіз. Менің алдымда тұрған Нұрбақыт деген жігіт, мысалы Астана қаласындағы ерекше мақсаттағы десанттық шабуылдау бригадасында қызмет атқарып, былтырғы жылы білесіз, су тасқынынан біздің солтүстік аймақтағылар үлкен зардап шеккен болатын, сол зардап алдын алу мақсатында сол зардап шеккен халыққа көмек ретінде сол ерекше мақсаттағы бригададан сарбаздар аттанған болатын. Сол сарбаздардың ішінде мінекей Нұрбақытта болды. Сол солтүстіктегі Атырау жұртшылығын қорғау мақсатында, сол жердегі табиғи апаттың алдын алу мақсатында аянбай еңбек еткенінің арқасында бұл кісі әскерден келгеннен кейін Қорғаныс министрлігінің атынан арнайы министрдің қолтаңбасы жазылған арнайы сағатпен марапатталды. Дәл қазір қолында тұр. Ерекше 5 жұлдызды біздің қарулы күштердің эмблемасы белгіленген, артында ерекше қызметің үшін деген Қорғаныс министрінің жазылған таңбасы да бар. Сонымен қатар мінекей жақсының жақсылығын айт дейді. Тағы да бір біз бұл кісіні, бұл жігітті мақтамаймыз, бұл кісімен мақтан тұтамыз, және Түркістан облысының жастарына көрсете білетіндей азамат ретінде дәл сол жерде жауынгерлік даярлықта үздік болып, мемлекеттік құқықтық дайындықта және саптық дайындықта өзіндік ерекшелігін көрсетіп, жақсы деген баға алып,
Шымкент қаласындағы Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетіне сертификат оқу ОБТ-сыз грантқа оқуға түсуге өзіндік сертификаты барын айтқым келіп отыр. Қазір Нұрбақыт енді экран барысында қобалжып айта алмай отқан шығар, мен енді өзім мақтан тұтып айтқым келіп отыр. Өте жөн, енді қане көрсетіп жіберсең, енді сонау министрдің қолынан осындай марапат алу, осындай сый сияпатқа бөлену деген енді үлкен мәртебе ғой шынымен. Қол сағаты бар, арнайы тілеген жаңағы неке қорғаныс министрлігінің өзінің эмблемасы салынған. Өте керемет, енді мына жерде арнайы жазуы бар екен, Қазақстан Республикасының қорғаныс министрінен дейді. Керемет, ғажап, лайықтысыз. Иә, бұндай сағатты басқа облыстарда алып қарайтын болсақ, 10-нан 11-ден беріліп атқан болатын болса, республика бойынша біздің облыста 60 әскери, мерзімді әскери қызметін өтеген біздің осындай мықты жастарымызға келіп отыр. Өзіміз арнайы осы қала аудан әкімдерінің ұйымдастыруымен кешегі республика күнінде одан кейінгі арнайы мерекелік іс-шараларда осы сағаттарды табыстаған болатынбыз. Енді жалпы әскерге бару нысанында бір өзгеріп кеткен ештеңе жоқ. Бұрынғы әскери қызмет өткеру заңына сәйкес және қолданыстағы заңнамаларға сәйкес медицина тарапынан және мынау моральдық психологиялық жай-күйін зерттеу барысында физикалық тұрғыдан жаңағы жаттығуларын тексеру барысында тексеріліп әрбір жастың өзіндік жаңағы мен барамын деп ұмтылып тұрған жастарды әскерге жіберіп жатырмыз. Әскерге толықтыру мәселесінде бірінші аудандық тексеруден өтеді. Келгеннен кейін облыстық жинақтау бекетінде арнайы мамандардың медициналық тексеруінен өтеді, психологиялық тексеруден өтеді және қосымша әскери бөлімдерден келген психологтардың арнайы сұхбатынан өтеді. Одан кейін барып, қорытынды шығып, облыстық жинақтау бекетіндегі комиссияның шешімімен әскерге аттанатын болады. Енді барлық осы тексерістен өтіп жатқан ер азаматтардың арасында әскерге жарамдылары қанша пайыз? Жалпы әскерге жарамды енді рейтингпен қарайтын болсақ, мысалы енді нақты санын мен ол жердің маманы емеспін, нақты санын алып қарайтын болсақ 60%-дан жоғарысы жарамды деп айтуға болады. Енді сіздің байқауыңызша қазіргі таңда әскерге жарамсыз деп танылған ер азаматтардың арасында негізінен қандай сырқаттар көбірек кездесіп отыр? Енді бұл мәселе қазір күрделі мәселеге айналып бара жатыр. Бұрын мынау біздің әкелеріміз Совет одағының кезінде немесе кеңестік заман дейді ғой, енді біздің әкелеріміз Совет одағы деп айтқан ғой, сол кезде олар әскерге баратын уақытта ең үлкен мәселе майтабан екен. Майтабан болса бара алмай қалады. Сосын жаңағы ол кезде әскерден қалып кету ер бала үшін нағыз намыс болған ғой. Мысалы, қызбен сөйлесу үшін, қызбен әңгімелесу үшін қыздар сұрайды екен, әскерге бардың ба? Егер әскерге бармадым дейтін болсаң, сен не денсаулығың дұрыс емес, инвалидсің ба, немесе мүгедексің ба дегенге дейін келтіретін болған. Ал сол сөзді естімеу үшін біздің сол кездегі ағаларымыз, қазіргі әкелеріміз сол намыс үшін денсаулығының жақсы екен әскерге баруға өз бағытталатын болған. Ал дәл қазіргі уақытта ең үлкен күрделі мәселе мынау жастарымыздың арасында көз ауруы проблемасы. Оның барлығы мынау ғылыми техникалық революция дейміз ба, немесе сенсордың заманы, яғни мынау ұялы телефонның, гаджеттердің, небір жаңағы ноутбуктердің, компьютердің мынау интернет желісінде жастарымыздың көп отыруынан деп ойлаймын. Тіптен керек болатын болсақ -8, -9, -10-ға дейін баратын жастарымыздың көз ауруы көбейіп жатыр. Осы мәселеде, осы тұрғыда жастарға айтарым, белгілі бір уақыт шектеуін қойып, мынау ұялы байланысты немесе интернет желісінде отыруды азайтуды сұранамын. Жалпы осы мәселеде қазір қынжылтатын мәселелер көп. Тіптен керек болатын болса, мысалы, мергендер тобына бармайтын мынау әскери институттарда немесе басқа бір обеспечение дейміз ғой, жаңағы көмек қамтамасыз ету взводтарында амал жоқ -7-ге дейін в шектеулі
күйінші барлық дене бітімі келет, ақыл ойы дұрыс, дене бітімі түгел, моральдық, психологиялық жай күйі жақсы, бірақ көзден шамалы ақауы бар. Ондай азаматтарды да біз жаңағы шектеулі қылып, жаңағыдай қамтамасыз ету взводтарында, немесе әскери институттың жаңағы бөлімдерінде қызмет ететін сарбаздарымызды жіберіп жатырмыз. Ең үлкен проблема көздің проблемасы. Бақыттан сұрап көрейік, жалпы әскердегі жағдай бойынша сарбаздарға қандай жағдайлар жасалған, өз басы енді қандай баға берер едін, енді тамақтану жағы дегендей. Жалпы әскердегі режим қандай? Жалпы әскердегі бір күніңді айтып берсең болады, Нұрбақыт. Әскердегі күніміз азында тұрамыз. Иә, нешеде? Азанға таңға алтыда тұрамыз. Алтыда өзіміз утренний осмотр болады полностей. Утренний осмотр болады. Одан кейін жүгіруге шығамыз сыртқа қарай киініп. Және физзарядка болады. Физзарядкадан келеміз, жуынамыз. Одан кейін тоже утренний осмотр, документ тексереді полностей. Денсаулықта кінәрат бар ма, жоқ па, көңіл күйіңді қарайды. Және одан кейін және таңға таңғасқа барамыз. Таңғасқа барамыз. Таңғасқа шыққаннан кейін күнделікті оқу жаттығуымыз жасаймыз. Және армияда да, әскерде де оқитын сабақтар болады. Құқықтану деген сияқты. Заңды да оқимыз. Күнделікті оқу жаттығудан кейін оқуға барамыз. Оқу бітірмін дегенше әбет келеді. Әбетке асымызды ішіп аламыз. Одан кейін күнделікті сол жауынгерлік дайындықпен. Жалпы әскерде жауынгерлік дайындықпен шұғылданады ғой қазіргі уақытта. Жақсы, енді жалпы тамақтары ұнады ма әскердің? Тамағы өте жақсы. Барлық жағдай көңілінен шықты, барлық жағдай жасалған. Өзіңе не керек? Төсектері қалай жалпы, ыңғайлы ма? Ыңғайлы, бәрі жақсы. Әркімнің өзіне ұнайды бүкіл барған солдаттарға. Бірінші барған кезде үйренісе алмауы мүмкін, өйткені өзінің үйіндегідей болмайды әрине, бірақ бара-бара уақыт өте келе жайлап үйренуге тырысады. Енді қазіргі цифрлық технологиялар дамыған заманда жалпы телефон, смартфон қолдануға да рұқсат берілген қазіргі сарбаздарға білуімізше, иә? Енді мен Нұрбақты толықтырып кетейін, жаңа ас мәзірі бойынша айтып жатсыз ғой. Мысалы, дәл қазіргі уақытта Нұрбақыттың үйінде күніге азанда мёдпен ешкім шай бермейтін шығар. Мёдпен, маймен, одан кейін күніге кешке балықпен, немесе әбетте банан ешкім беріп атқан жоқ шығар деп ойлаймын. Ал енді мен әскердегі тамақтануға мен кәдімгідей толыққанды 100% сеніммен айта аламын. Ол жердегі сарбаздардың жеп атқан жұмыртқасы, немесе колбасасы, одан кейінгі жаңағы бірінші, екінші тамақтары, жеміс жидектері өте керемет. Арнайы тексерістен өтеді, жаңағы оны арнайы тәуелсіз фирмалар ұтып алады. Сол фирмаларды командирдің тыл жөніндегі орынбасары бар, азық түлік қызметінің бастығы бар. Олар сол фирмалардың тамақты қоюын қадағалап отырады. Олар мемлекеттен ақша бөлінгеннен кейін өзінің жұмысын адал атқару керек. Себебі адал атқармаған жағдайда мына жақта тыл жөніндегі орынбасар бар және жауапты мамандар бар. Осы мәселесінде азық жаңағы тамақтану жағынан сарбазда ешқандай проблема жоқ. Ал жаңағы телефон мәселесі бойынша дәл қазіргі уақытта әскерде белгілі бір ротада 30 адам болатын болса, соның рота командирі әр баланың анасының номерін алады. Сол номерлерінің барлығын алып бір чат ашады. Ол чатты аналар жүрегі деп атайды. Сол аналар жүрегінің ішінде бір ананы старшы қылады. Сол әр бірінші күннен алтыншы күнге дейін солдаттың өзінің не істейтіні жазылып қойған. Азанда тұра жаңағы айтып беріп жатыр ғой. Ал енді демалыс алды, демалыс күні деген болады сарбазда. Ол жаңа суббота воскресенье. Суббота воскресенье, суббота күні до обеда жаңа ПХД дейміз, жаңа сенбілік тазартуларды жинақтап болғаннан кейін түстен кейін бұл кісілер босайды. Сол әскерде де демалыс бар. Әскерде де демалыс бар. Әскерде тіптен керек болатын болсақ, алдыңғы бір айда жаңағы присяга, әскери ант қабылдаймын дегенше әбетте ұйықтатады. Керек десеңіз. Ол садикте көрдік қой ол нәрсені. Кәдімгі балабақша секілді. Молодой пополнение дейміз ғой, жаңа жас сарбаздар ротасы болады. Сол кезде Нұрбақыт ұйықтаған шығасыңдар әбетті. Ал енді суббота күні сол роталар график қояды. Мысалы бірінші рота
16:00 мен 17:00 арасында, екінші рота 17 мен 18, үшінші рота 18 мен 19. Сол сағаттарда арнайы бөлме болады, ол бөлмеде ноутбук болады, және әрбір сарбаздың телефонын қолына береді. Интернет желісі вайфаймен қосылады, барлығы анасымен, әкесімен, үйіндегі жақындарымен кәдімгі бір сағаттық сөйлесумен сөйлеседі. Және соны рота командирімен бірге, рота командирінен, Нұрбақыт мысалы әскерде болатын болса, Нұрбақыттың анасы рота командирінен сұрайды: менің баламның тәртібі қалай, тәрбиесі қалай, жауынгерлік дайындығы қалай, жүріп тұруы қалай деген сияқты. Сондықтан бұл мәселені де біздің жаңағы Қорғаныс министрлігі тарапынан аналар жүрегі деген қазір үлкен республикалық қоғамдық бірлестік ашылған. Оның барлық филиалдары біздің Қазақстанның барлық жерінде жұмыс істеп жатыр. Енді әскерге қызмет етуге тиісті азаматтарды қандай жолмен шақыртып жатырсыздар жалпы әскерге? Және де қандай жағдайда ер азаматтар әскерден босатылады? Енді бұл сұрағыңызда өте орынды. Жалпы Қазақстан Республикасының, жаңа айтып кеттім ғой, әскери қызмет өткеру, әскери қызметшінің мәртебесі деген заңы бар. 2012 жылғы 16 ақпанда шығарылған сол заңның аясында 18 жас пен 27 жас аралығында Қазақстан Республикасының барлық азаматы әскерге баруға міндеттенеді. Жалпы мынау жергілікті әскери басқару органдарының ішінде мынау басқарма бөлімдердің мынау әскерге шақыруға қатысты қызметтері барлық сол жердегі тұрғылықты азаматтарды бірінші жаңа повязка дейміз, шақыру қағазы. Шақыру қағазымен шақырады. Сонымен қатар шақыру қағазымен бөлек дәл қазіргі уақытта пилоттық бағдарлама ретінде жүрген тұғын, қазір қолданыстағы барлық өзгерістерді енгізе отырып цифрлы Қазақстан деп жатырмыз. Қазір жаңағы санды Қазақстан. Дәл қазір SMS арқылы, яғни 14-14 арқылы әрбір азаматқа шақыру келеді. Сол шақыру келген уақытта олар сол жергілікті жердегі басқармаларға, бөлімдерге жаңағы келіп медициналық тексеруден өтуге міндеттенетін болады. Ал енді жалпы денсаулығы жақсы, жоғарғы оқу орнын оқып жатқан, оқып бітірген немесе мектебін бітірген 18 жасқа толған әрбір жас баруға міндеттенеді. Ал енді әскерден кім босатылады деген сұраққа келетін болсақ, 27 жастан асқан, ал 18 жас пен 27 жастың аралығында арнайы бір оқу орнын оқып жатқандар, сонымен қатар мынау мемлекеттік мынау депутаттық немесе бір жоғарғы шенді жұмыс істеп жатқандар, сонымен қатар мынау ауылды жерлерде дәрігер болып қызмет етіп жатқандар, сонымен қатар ауылды жерде мынау математика, физика пәнінің мұғалімдері болып жатқан осы кісілер әскерден босатылады. Ал сонымен қатар үйленген жағдайда жаңағы жұбайы жасыратын ештеңе жоқ, ол сөзде ұят жоқ, жұбайы екі қабат болған жағдайда немесе жаңа үйленіп балалы болған жағдайда ол әскерден босатылады. Ал қалғандарының барлығы әскерге баруға міндетті. Жақсы. Аружан ханым, енді жалпы жас сарбаз әскери патриоттық қозғалысы осы жастардың ер азаматтардың бойына патриоттық сезімді ұялату мақсатында қандай іс-шаралар өткізесіздер жалпы? Осы жайлы айтып берсеңіз. Жалпы жас сарбаздың ең ауқымды іс-шарасы ол Айбын халықаралық деңгейде биыл өткізілді. Түркістан облысының сарбаздары, айта кетейік, халықаралық деңгейде екінші орын иеленді біздің сарбаздарымыз. Осы Айбын әскери патриоттық сайыстарының ішінде ең біріншіден тек қана әскери қолданбалы спорт түрлерінен бөлек Айбын дарыны деген зияткерлік байқауларымыз бар. Одан кейін қазіргі таңда техника дамып жатқан заманда робототехника смарт сарбаз байқауымыз бар. Одан кейін АК-74 автоматын толық емес бөлшектеп жинақтау және бел темірге тартылу, арқада жатып денені көтеру, жалпы тек қана ұл балдар ғана емес, қыз балдарды да біз тәрбиелеп жатырмыз. Одан бөлек Түркістан облысының өзінің ауқымды іс-шаралары бар. Біз жауынгерміз деген әскери патриоттық лагерлер өткізіп жатырмыз. 2 күндік, 3 күндік арнайы полигонда далалық жиынға өткізіп жатырмыз. Жақсы. Нұрбақыт мырза, енді қазіргі таңда өзіңіз қай жерде қызмет етіп жатырсыз? Жалпы әскерде үйренген машықтарыңыз, дағдыларыңыз қажет болды ма қазіргі қызметіңізде? Қазіргі кезде машықтанған, дайындалған нәрселер бәрі әрине көмектеседі бүкіл жағдайда.
өзінің әрнесенің өзінің орнымен ситуациясымен дейді ғой. Сол уақытта келген уақытта пайдалануға тырысамыз. Қазіргі енді жұмыс істеп жатқан уақытын әкемнің жеке әкем өзімнің әкем кәсіпкер әкемнің қасында көмекші болып қызмет жасап жүрмін. Жалпы енді өз басын әскери қызметке келуге қызықпайсың ба? Ойын жоқ па ондай жалпы? Қызығушылық бар әрине, бірақ келешекте ойланып келе, келешекте кірісеміз деген уақыт ой бар. Жақсы, Аржан ханым, енді сіз өз басыңыз осы әскери қызметте жүрген қыз келіншектерге көз қарасыңыз қалай? Көз қарасым жақсы. Менің өзім де әскери қызметші болғанды қалаймын, армандаймын. Ол бала кезден арманым. Жалпы жұмыстың оңай жоқы. Әскери қызметші әйелдердің де өзінің ауыртпашылықтары болады. Нағыз мықты, қайсар мықты азаматшылар осы әскери қызметте өз қызметтерін атқарады деп санаймын. Жақсы. Енді соңғы жылдары жалпы еліміз бойынша әскерге бару міндетті азаматтарды көшеде, қоғамдық орындарда ұстап әкетіп жатыр деген бір ақпарат тарап жатыр. Я, бұл қаншалықты енді шындыққа жанасады? Осы жайлы айтып берсеңіз, Жандос мырза. Жалпы бұрын жаңа айттым ғой, мен әскерге шақыру қағазын жергілікті тұрғылықты жеріне апарып беру бар тұғын. Ал дәл қазіргі уақытта цифрлы Қазақстан 14-14 SMS-нен бір қаншама балаға жіберіледі. Ол балалар ол SMS-ті көретті мүмкіндігінше келмеуге тырысатындар көп қазір. Но әскери өмір, әскерді басқаша түсінетін жастарымыз әлі де жоқ емес, бар ғой. Сондықтан бір рет SMS келеді, екі рет SMS келеді, одан кейін Қазақстанның Алматы немесе Астана қалаларында әлеуметтік желіде тарап жатқан оқиғаларға байланысты айтып жатырсыз ғой. Ал енді бір рет шақырады, екі рет шақырады, үшіншінде енді 18 бен 27 жасқа толған әрбір азаматты біз айтып жатырмыз. Ол конституцияда әрбір азамат отан қорғауға міндетті деп айтып жатырмыз. Заң барлығына ортақ. Заң барлығына ортақ. Енді бір рет ескерткеннен кейін, екі рет ескерткеннен кейін рейдтік шаралар болады. Ол рейдтік шаралардың ішінде тек қана қорғаныс министрлігінің немесе жергілікті әскери басқару органдарының мамандары емес, ол жерде ішкі істер министрлігінің немесе тіптен керек болатын болса прокуратура қызметкерлері, сонымен қатар арнайы күшті құрылымдағы мамандар қосылады. Оның ішінде аудандық немесе қалалық әкімшіліктегі мамандар қосылады. Осылардың айтқанын істемеген жағдайда заң алдында барлығы бірдей, барлығы ортақ, сондықтан мәжбүрлеп, оны мәжбүрлеп, бірден мәжбүрлеп алып, көтеріп алып, ұстап, бірден әскерге алып кетіп жатқан жоқ. Оны келгеннен кейін оның аты жөнін тексереді. Жаңа ИН дейміз ғой, ЖСН, жеке сәйкестендіру нөмірі. Сол арқылы оның барлық мәліметін тексереді, базасын тексереді, оның сотты болған болмағанын тексереді. Мысалы, әскерге жатпайтындардың ішінде жаңа айтуды ұмытып кетіппін. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінде көзделген арнайы баптармен сотталған немесе сотты болған жағдайда оларды да жібермейміз. Оның бірінші жаңағы допуск дейміз, оның рұқсаты бар ма? Оны бірінші тексереміз, одан кейінгі денсаулық жағдайын тексереміз. Әрине, одан кейін идеология деген сөзіміз бар. Мысалы, бір тұтас ел, бір тұтас жер дейміз. Ол жігітке шамалы идеологиялық жұмыстар жүргіземіз. Кім қорғайды отанды? Жақсы, енді осы мәселеге қатысты қорғаныс министрлігіне арнайы түсініктемесі бар еді. Сол бейнематериалға кезек берсек. Бұқаралық ақпарат құралдарымен әлеуметтік желілерде жастарды еріксіз ұстап алып, жергілікті әскери басқару органдарына жеткізіп жатқан бейнематериалдар таратылды. Осыған байланысты қорғаныс министрлігі жылына екі рет көктемгі және күзгі әскерге шақыру, жүзеге асырылатын әскери қызметке шақырудың қолданыстағы тәртібін түсіндіруге өкілетті. Шақыру науқандары барысында кейбір азаматтардың әскери қызметтен жалтарып, жергілікті әскери басқару органдарына уақытылы келмеу фактілері байқалады. Сонымен қатар әскерге шақыру жасындағы азаматтарды есепке алуда да қиындықтар туындайды. Өйткені олардың көпшілігі тіркелген жерінде тұрмайды, ал қоныс аударған жағдайда жаңа тұрғылықты мекенжайына тіркелмейді. Қолданыстағы заңнамаға сәйкес шақыру қағазын әскерге шақырылушының жеке өзіне тапсыру мүмкін болмаған кезде оның келуін қамтамасыз ету ішкі істер органдарына жүктеледі.
Рейд кезінде кейбір азаматтар ішкі істер органдар қызметкерлерін заңды талаптарына бағынбай қарсылық көрсетіп жатады. Мұндай жағдайда полиция қызметкерлері оларды мәжбүрлі түрде ұстап, шақыру пункттеріне жеткізуге жүзеге асыруға құқылы. Шақыру комиссиясы жеткізген адамдардың мәртебесін сол жерде анықтайды. Мерзімді әскери қызметке шақыруға негіз болмаған жағдайда оларды үйіне жібереді. Ал шақыруға негіз болса, медициналық комиссиядан өтуге және шақыру шеңберіндегі басқа да іс-шараларды өткізуге жібереді. Естеріңізге сала кетейік, мерзімді әскери қызметке шақырудан жалтарған үшін заңнамада әкімшілік және қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Осының негізінде азаматтардан қолданыстағы заңнама талаптарын сақтауды және жалған ақпаратты таратпауды сұраймыз. Жақсы, енді жастарымыз жалпы осы әскерден қашпас үшін, жалпы отан алдындағы борышты өтеу маңызын түсіну үшін сіздердің тараптарыңыздан қандай іс-шаралар өткізіліп жатыр? Жалпы біздің тарапымыздан дегеніміз шамалы артықтау болар, бірақ Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігі, сонымен қатарына білім министрлігі арнайы бағдарлама дүзген, ол 2030 жылға дейінгі тұжырымдама, яғни концепция дейміз. Сол концепцияның негізінде дәл қазіргі уақытта білім министрлігіне қарасты, қорғаныс министрлігіне қарасты әрбір аймақта облыстық білім басқармасы бар, немесе облыстық қорғаныс департаменті бар, соларының біріккен жоспарына сәйкес біз мынау әскери патриоттыққа тәрбиелеу мақсатында арнайы бірлескен жоспар құрамыз. Жылдық жоспар, сол жылдық жоспардың ішінде мынау орта білім, арнайы білім немесе жоғарғы оқу орындарының арасында ерлік сабақтарын өткізу және мынау бұрын енді Ұлы Отан соғысының ардагерлері қазір облысымыз бойынша 10 болатын болса, бүкіл республика бойынша 500-ге тартағаны ардагеріміз қалды ғой. Ұлы Отан соғысының ардагерлерін насихаттау мақсатында сонымен қатар мынау Ауған соғысы ардагерлері, Чернобыль, Карабах, Тәжік Ауған соғысының ардагерлерінің мен бірге байланыс жасап, әрбір мектепте, әрбір оқу орындарында ерлік сабақтарын өткіземіз. Сол ерлік сабақтарының негізінде жаңа Аружан Мақсатқызы жақсы айтып кетті, мына жас сарбаз әскери патриоттық қозғалысының әрбір мектепте клубтары бар. Осы жас сарбаз әскери патриоттық қозғалысының клубтарының жаңа күшеюіне көмек береміз. Яғни әрбір аймақтарда жарыс өткіземіз, ауылдық, аудандық, олардың ішінен жеңіп шыққан қалалық немесе аудандық командалардың барлығын облыстың арасында іріктеу сайысын өткіземіз. Осы облыста сол әскери патриоттық жарыстан жеңген команда республикалық жарысқа барады. Мысалы, былтыр Алматы қаласында жарыс өткен болатын болса, ол жерде жаңағы Қазақстан, Өзбекстан, жаңағы басқа Белоруссия мемлекеттерінен келген жаңағы мықтылармен жарыс өткізді. Соның ішінде біздің Түркістан облысынан барған арыстық команда екінші орынды жүлделі, екінші орынды иемденді. Енді жалпы осы әскери патриоттық жарыстарда жаңағы мергендік сайысы болсын, кеше мысалы адал ұрпақ деген үлкен бір іс-шара өткізілді, мына сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттіктің 10 жылдық құрылуына орай әскери патриоттық клубтар арасында үлкен керемет жарыс болды. Осылардың барлығын облысқа жинап, әрбір жарысты нәтижелі қорытындымен әрбір оқушыны қызықтыра білсек, оларды марапаттау барысында немесе жаңағы ақпараттандыру барысында осы әскери патриоттық іс-шараларды көрсете берсек, әрбір жас одан кейін мынау батырларымызды насихаттай берсек, әрбір жас менде осындай болсам екен, менде келешек әскери адам болсам екен, менде келешек осындай елімнің бір тұтқасы болсам екен деп армандамайтын жас жоқ. Барлық жастар армандайды. Дәл қазіргі уақытта жоғарғы әскери оқу орындарына оқуға түсу мүмкіндігі, немесе мынау әскери колледждер бар, мынау Щучинск қаласында, Астанада, Алматыда, осыда тоғызды бітіргеннен кейін барып әскери оқып жатқан әрбір жастарымыз бар. Менің айтайын деген, осындай патриоттық іс-шараларды көбейте берсек, жастарға әскер туралы, жастарға отан туралы идеологияны
күшейте берсек, білім басқармасымен бірге, қорғаныс саласындағы, немесе мынау жергілікті атқару органындағы қызметкерлермен бірге етене жұмыс атқарсақ, үлкен нәтиже көрсетеміз деп ойлаймын. Жалпы енді Нұрбақыт өз басын енді осы әскерге баруға өзін құлшынып қызығушылықпен бардың ба? Иә, әрине, өзімнің қызығушылығыммен және де қазіргі әскери телевидениеде көрсетіп отыр ғой, неше түрлі кинолар. Жас сайында соларды көріп, бір жағынан армияға әскерге барып келген ағаларымның ақыл кеңесін тыңдап, сол кісілердің айтқандарын тыңдап, және үйдегі ата-анам әкемде әскерге барған соң бір жылдық өтем баяғыдай емес, қазір барып қайтқан, барлық жағдай жасалған әскерде. Аптасына екі мәрте, екі күн, сенбі жексенбі демалыс болса, екі күн ата-анамен видеозвонок арқылы сөйлесуге рұқсат мүмкіндік берілген. Керемет. Я жалпы енді осы әскер қатарында жүрген кезде бір есінде қалған қызықты сәттер, естеліктер бар ма екен? Естеліктер бар әрине. Жалпы әскердегі күндеріңді сағынасың ба? Әрине, сағынамын. Әскердегі өзімнің бәріміз жан-жақты Қазақстан елінің жан-жақтан қалаларынан жиналған әскери өтемдік достарым бар. Олармен және әлі күнге дейін хабарласып тұрасыз. Әрине, да. Қазір әлі күнге дейін хабарласып тұрамыз, бір-бірімізді қал жағдайымызды біліп тұрамыз. Әскерде неше түрлі әскери дайындық болады, неше түрлі қызықтар болады бір-бірімізбен. Керемет, я шынымен де өте қызық, я. Бұл да бір өмірдің қызықты кезеңдердің бірі десек болатын шығар. Жалпы енді мінекей жас сарбаз әскери патриоттық қозғалысынан келіп отыр ғой Аружан ханым. Жалпы біздің Түркістан облысында осындай патриоттық ұйымдардың саны қанша екен? Қаншалықты көп? Жалпы бағана айтып кеткендей, 14 ауылдан 3 қаламызда арнайы әскери патриоттық клубтар құрылған. Түркістан облысына қарасты 921 мектепте жас сарбаз әскери патриоттық сыныбы ашылуы керек. Және ол сыныптың әскери жетекшісі ретінде сол мектептің арнайы алғашқы әскери және технологиялық дайындық пәнінің жетекшісі бекітіледі. Жалпы қазіргі таңда Түркістан облысында 20 мыңнан астам жас сарбаз осы қозғалыстың мүшелігіне тіркелген. Керемет. Енді жоғарыда Нұрбақыттан сұрап отырмын ғой жалпы, иә, әскери қызметке қызығушылығым бар ма деп. Осы тұста енді Жандос мырза сізге мынадай бір сауал қойғым келіп отыр. Түркістанда әскери қызметін өтеп, осы жерде енді арнайы келісім шартпен жұмыс істеп қалған азаматтар бар ма екен осы әскери қызметке қызығушылық танытып? Жалпы бұндай нәтижелер өте көп. Жалпы мерзімді әскери қызметін барып өтегеннен кейін, мысалы, әрбір азамат заңда мынандай ерекшеліктерде бар. Жоғарғы оқу орнын оқып бітіріп, әскерге барған, мерзімді әскери қызметке барған азамат 6 айдан кейін, 1 жылдық қызметке барған бала 6 айдан кейін келісімшарт қызметкеріне ауысуға да мүмкіндігі бар. Сонымен қатар, немесе мектеп оқу бітіріп 18 жастан барған азамат сол жерде 1 жылдық қызметін өтеп болғаннан кейін ары қарай келісімшарт қызметкер қызмет ретінде 3 жылға кететін мүмкіндіктер бар. Мысалы, мен кеше жақында ғана мемлекеттік күзет қызметінен әскерден келген баланың өзінің үйіндегі жиынында болдым. Ол баланың әкесі менің досым болып келеді. Сол досымның үйінде болдым. Ол кісі жаңағы баласы дәл қазіргі уақытта Астана қаласында мемлекеттік күзет қызметінде арланда қызмет мерзімді қызметін 1 жылын өтеді. 1 жылын өтеп болғаннан кейін 10 күнге жаңа демалысқа келді, ата-анасын көріп, әжесін көріп, 10 күннен кейін әрі қарай келісім шарт қызметіне кетемін деп кетіп жатқандар. Бетін жалғастырып кетті дейсіз ғой. Сонымен қатар жоғарғы әскери оқу орындарында оқып жатқандар Түркістан облысынан жетерлік. Қазақстан Республикасы құрлық әскерлері әскери институты болсын, байланышшылар институты болсын, немесе мына ұлттық қауіпсіздік комитетіндегі шекара қызметінің академиясы болсын, тіптен керек болатын болсақ мына ішкі істер министрлігіне қатысты университеттерде біздің Түркістан облысының жастары жиірек. Өйткені бізде халқымыз тығыз орналасқан, халық жағынан жастарымыз көп. Басқа облыстарға қарағанда, басқа аудандарға қарағанда, немесе шеттегі солтүстікке қарағанда бізден көбірек жиірек баратыны осыдан деп ойлаймыз. Жалпы мүмкін идеологияның түзуі шығар, онда мақтан етсек болады эфирдің алдында. Идеология дұрыс, бағытымыз дұрыс,
жаңа бір тұтас ел дейміз, бір тұтас жер дейміз. Біздің отан барлығымызға ортақ. Отан барлығымызға ортақ. Біздің оңтүстігіміз жалпы оңтүстік қазақы, яғни салт-дәстүрді сақтаған, жаңа ағаның қадірін білетін, ағаға құрмет көрсете алатын, ініге ізет көрсете алатын нағыз текті ұрпақтардың жері ғой. Сондықтан осы жағынан да мүмкін ерекшеленетін шығар. Мен өзім 9 жылдай әскер саласында, яғни әскер осы сарбаздармен жұмыс істеу барысында қызметтер атқардым. 2010 жыл мен 2017 жыл аралығында мен сарбаздармен жұмыс істедім. Сол сарбаздармен жұмыс істеген уақытта мен Ақмола облысы, Қызылорда облысы, Қарағанды немесе Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген сарбаздармен жұмыс атқардым. Тараз болсын, бәрібір осы оңтүстіктің жастары ерекшеленіп тұрады. Енді ол өзімді, өзіңді мақтамасаң кім мақтайды қазір? Мақтауға да болады. Себебі оңтүстіктің балдары, Шымкенттің балдары, Түркістанның балдары, яғни Түркістанның жан-жағындағы ауданның балдары бәрібір ерекшеленіп тұрады. Оның бәрібір нағыз қазақилығы көрініп тұрады, нағыз батырлығы көрініп тұрады, отанға деген адалдығы көрініп тұрады, өзінің шыншылдығы көрініп тұрады. Сосын қиыншылыққа төзімділігі болады. Енді біз жалпы әскер деп мақтаймыз, әскерге барамыз, жаңа садик деп атырмыз. Әскердің де өзіндік қиыншылығы бар. Ер бала болғаннан кейін, ер жігіт болғаннан кейін неше түрлі жаттығулар болады. Физикалық тұрғыда мықты болу керек. Неше түрлі жаттығулар болады. Ол жерде ешкім сенің басыңнан сипамайды. Ол жерде сенің әй тұра ғой дейтін анаң жоқ, әй ұйықтай ғой дейтін әкең жоқ. Барлығына бірдей бір тәртіп, бір уақытта тұруың керек, бір уақытта киінуің керек, бір уақытта тамаққа баруың керек, жауынгерлік даярлықта үздік болуың керек. Егер қойылған тапсырманы мүдірмей орындап атсаң, сенен жақсы адам жоқ. Ал қойылған тапсырманы дұрыс емес орындайтын болсаң, тәртіптік арнайы жазалар бар. Бірінші кезекте тәртіпке шақырады әскер деген. Жалпы енді осы әскери қызметкерлерге қандай мемлекеттік қолдау бар, қандай жаңағы баспана мәселесін шешуде де болсын, жалпы қандай қолдаулар бар екен? Әскери қызметшілердің мәртебесі дейміз ғой, статусы. Ол жерде әскери қызметшінің айлық жалақысы дәл қазіргі уақытта бұрын жоғары болатын, дәл қазіргі уақытта енді деңгейлесіп қалды. Осы мәселеде қазір заңнамаларға өзгерістер енгізіп, Қазақстан Республикасының парламентінде, сенатында, мәжілісінде осы мәселелер үлкен қарау жұмыстар жүргізіліп жатыр. 2025 жыл және 2026 жылдары әскери қызметшілердің жалақыларын көтеру мәселесі арнайы проценттік деңгеймен қарастырылуда. Сонымен қатар әскери баспана бағдарламасы бар. Сол баспана арқылы Жилстрой банк дейміз, әскери баспана бағдарламасы арқылы төменгі деңгейдегі пайыздық деңгеймен үй алу кезегінде ешқандай проблема жоқ. Сонымен қатар әскери қызметшінің өзіне, жанұясына, жұбайына, балаларына бөлінетін арнайы жәрдемақылар қарастырылған. Жаңағы іссапар қаржылары немесе бір А пунктінен Б пунктіне бару үшін белгілі бір қаржылық төлемдер төленеді және жыл 12 ай айлық тоқтамайды. Егер жаңағы еңбек демалысына шығатын болса, 3 жалақы көлемінде жаңағы еңбек демалысының қаржысы төленетін болады. Жалпы әскерге барған адам мен үшін бір ерекше деп ойлаймын. Өз-өзін тәрбиелейді, қосымша өзінің отанына қызмет етеді, сонымен қатар өзінің отбасында керемет тәрбиелейді деп ойлаймын. Әскер өмір мектебі десе мен қателеспеймін. Жалпы жаңа кім Нұрбақыттан сұрап жатсыз ғой, әскер не үйретті, неге машықтады деп. Мен айтам, ең болмаса баланы азанда ерте тұруға үйретеді ғой. Сонымен қатар екінші мәселе, түйме тіге алмайтын жастарымыз көп. Кез келген жағдайға дайындайды. Тіптен керек болатын болса, өзінің түймесін тіге алмайтын жастар көп. Түймесін тігіп үйренеді, азанда ерте тұрып үлгереді. Одан кейін барып әке мен шешенің қадірін түсініп біледі. Қазіргі жастар мен жоқ емес, білем. Анасына бетіне қарап сөйлейтін, әкесінің бетіне қарап сөйлейтін, түнімен компьютер ойнайтын, ішетіндері горилла, шегетіндері темекі. Ол қоғам болғаннан кейін болады. Енді эфирдің алдында бір көлгірсімей қойын, немесе маймен көлемей қойын, ондай жастар бар. Сондай жастардың
нәтижесін бұзу мақсатына мінекі осындай жастарды көрсетуіміз керек. Өзісіне жауапкершілікпен қарауды үйретеді. Әскер баланы тәрбиелейді, баланы тек қана жаңағы жауынгерлік дайындыққа тұрып, ана мишенді ата беремес. Әскер ол жерде отанды қорғауға, әскер ол жерде бауырды қорғауға, әскер ол жерде нағыз досты көрсетуге тәрбиелейді. Қаншама ер балалармен жаңа таныстым деп отыр. Қазақстанның түкпір-түкпірінде достары бар. Қазір бұның қасында бармаған досында ондай чат жоқ. А бұл кісі де қазір чатында Қазақстанның түкпір-түкпірінде, Көкшетауы болсын, Оралы болсын, мына жағында шығыс болсын, аяғында батыс болсын, оның таныстары бар. Жақсы, енді бізге берілген эфир уақыты өз мәресіне таяп келе жатыр. Жалпы енді қазіргі таңда қазақ армиясының әлеуеті қандай, мүмкіндіктері қандай? Жалпы біздің жастарға айтарларыңыз болса. Жастарға айтарым, бір жылдық өтемақы оңай. Баяғы ата-бабамыздың әскери қызметі сияқты қиын емес. Барлық жағдай жасалған, таңғы ас, әбет ас, кешкі ас, және өздерінің әке-шешелеріңді қадырын түсінесіңдер, бауырларыңды түсінесіңдер, өздерің мен сияқты және де басқа да неше түрлі үлкен іс-шараларға қатысып, неше түрлі қазір біздің айтқандай жаңағы, біз солтүстік Қазақстанда Петропавл қаласына барып, су тасқына барып, мысалы, қазақ елінің өз еркімізбен қазақ еліне көмектескен жайымыз бар. Сол сияқты неше түрлі өзінің еңбектерін әке-шешесі мақтай алатындай, ата-анасы мақтай алатындай ол болса, әскерге баруға міндетті. Су тасқыны кезінде енді өзінің нағыз ер азамат екенді көрсете білдім деп ойлап отырсың ғой. Керемет, ғажап шынымен де өте мақтанып, ауыз толтырып айтарлықтай ақ іс екен. Сіздердің айтарларыңыз болса. Жалпы, әскер туралы көп нәрсе айтуға болады. Әскер біздің нағыз Қазақстан Республикасындағы ең үлкен бір тәрбие ұйымы десем қателеспейм. Қазақстан Республикасының қарулы күштері мығым, ұтқыр, ықшам армия болып табылады. Сондықтан әрбір Түркістан облысының жастарын әскерге баруға шақырамын. Әскерге барыңыздар, ешқандай бұғып қалатын ештеңе жоқ. Отанды қорғау әрбір азаматтың міндеті. Кім өзін ер жігітпін деп санайды, ертең болашақ әкемін, болашақ мен кішкентай отаудың иесімін, болашақ мен бір отбасыны басқараламын дейтін ер жігіттер әскерге баруға міндетті болу керек. Әскер, дәл қазіргі әскер сізді оқуға да шақырады, жұмысқа да шақырады, сізді үлкен мүмкіндіктер сұрады. Мүмкіндіктердің кілті десем қателеспейм. Сондықтан әскерге барыңыздар. Аружан ханым. Ең бірінші, барша жастарды белсенді болуға шақырам. Белсенді болған өз елінің патриотымын деп санайтын жастарымыз барды. Айбында жастарымыз бен жастарбаздарымыз және отан қорғаушы сарбаздарымыз көп болады деген сенім. Көп рахмет сіздерге де бүгін уақыт тауып, осы студиямызға келіп, осындай неке әскердегі өзінің хикаяларымен де бөлісіп жатыр. Жалпы өте көп мәлімет осына алдық деп ойлаймын біздің көрерменге. Ал біз осымен хабарымызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше аман, сау болыңыздар.